Атырауда шастағы бала субырқақта ойнап жүріп көз жұмды. Қайғылы жағдай өткен демалыс күндерінде болған, аяғы тайып кетіп ажал құшқан бүлдіршінің өліміне субырқақ ішіндегі сорғы себеп екен. Оқиғаның жай-жапсарын атыраулық әріптесім біліп келді. Қайғылы жағдай қаладағы орталық субырқақтардың бірінде кешкілік уақытта болған. Асыр салы ойнап жүрген 3 жастағы ұл бала кенеттен су жиналған орынға құлап кетеді. Сөйтіп аяғы сорғыға қысылып, ұзақ уақыт шыға алмай қалыпты. Болжам бойынша ол көп мөлшерде су жұтып тұншығып қалған. Ал бала бұл уақытта әпкелерінің қарауында болған екен. Қазір полиция қайғылы жағдайға байланысты тергеуді бастады. Кешенді тергеу амалдары басталып кетті. Қазіргі таңда барлық оқиғаның куәгерлерінен жауаптар алынуда. Оқиға орнында бала өзінің ата-анасымен емес, үйіндегі жасөспірім әпкелерімен бірге болғандығы анықталды. Қазіргі таңда бұл қылмыстық іске қатысты өзге ақпараттар тергеу мүддесіне сәйкес жариялауға жатпайды. Жалпы қала аумағында 40-қа жуық субұрқақ бар, қазір соның 20-сы іске қосылған. Ал мұндай нысандарға тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне қарасты тұрғын үй инспекциясы екен. Әкімдіктегілер бұған дейін барлық субұрқаққа тексеріс жұмыстарын жүргізіпті. Тіпті әрбір нысанға шомылуға болмайды деген ескерту парағын ілгенбіз, дейді олар. Қаладағы барлық субұрқақтардың барлығында ол жерге суға түсуге болмайтынын, суға түскен жағдайда жаңа тері ауруларына шалдығатыны, оның астында ток желілері жүріп жатқан бойынша ескертпе жұмыстары жүріп жатыр. Мердігер мекеменің өзі осы күнделікті фонтандардың аумағын өзі аралап бақылау жұмыстарын жүргізеді. Осы бір айға жуық уақытта осы қалалық әкімдіктің қызметкерлерімен бірлесіп, қалалық ювеналдық полиция қызметкерлері осы халықтың арасында ата-аналарға, балаларға түсінік жұмыстарын жүргізген болатын. Жалпы барлық тақтайшада жаңағыдай ескерту қағаздары жапсырылып тұр. Ал ең сорақысы, қайғылы жағдай болған орын әлі күнге дейін қоршалмапты. Ал аталған нысандардың ең көп орналасқан аумағы жастар саябағы десек, қазір жағажай бойында 15 субұрқақ бар. Қауіпсіздік ережелері де айтылып жазылып жатқанмен құлақ асар көпшілік болмай тұрған көрінеді. Жауаптылар осыны айтып шырыл қақты. Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы, Атырау облысынан.